Benim ayakım üzülüş, dümbüşeğim mınarada turgan, Kosarada turgan, Kosaradan batakan tatsın. Ama o oğurlar. Kızılordalıq Yrysbek Ордабаев 40 жылдан бері етік тігеді. Ол өткен жазда бірнеше күнге ауылға кетіп, қайта оралғанда жұмыс істейтін дүңгіршегін орнынан таппаған. Келсем бұткім жоқ. Ол арада да мына жерде бір жиынтық айтты, бұткімді аға тиіп кетті көке деп. Соны мен іздедім. Соны мен городской акиматқа бардым. Одан земельный комитетке бардым. Акимсок бүде ізі шықты, іш тарапы саянки деді, бұткімді қалай алдық, солай тұр деді. Ешқандай ішінде ештеңе жоқ. Мен күні осы уақытқа дейін бармаған жерім баспаған тауым жоқ. Етікші әкімдік қызметкерлері дүңгіршекті алып кететіндер туралы алдын ала ескерту жасамады деп наразы. Бұдан бөлек дүңгіршекті кранмен көтергенде ұстаның бүкіл құрал сайманы шашылып қалған. Балконға шығып тұрсам, мына кісінің сапожниктің будкасын уже машинаға тиіп қойыпты, тиіп жатыр екен. Заттардың бәрі шашылып жатыр анжерме жерде. Сосын мен сосын ойладым, шығып білейінші, не істеп жатыр, не қойып жатыр бұлар. Что-то қарасам, хозяин жоқ будканың маңайында. Сосын төменге түстім. Төменге түстімде мына балдардан сұрадым. Балдар не болып жатыр мынау деген. Мына жерде есі жоқ. Неге тиіп жатсыңдар бұны деп ем. Мына заттардың бәрін тиіп, жаңағы кәдімгі мусорсақ лақтырып жатыр екен. Мына заттарды тиіп, штраф стоянкаға апарып тастаймыз деді. Құрал саймандармен бірге кейбір адамдардың жөндеуге берген аяқ киімдері де жоғалыпты. Аяқ киім берген мына кісіге. Негізі мына жерде будка тұратындығын. Осы аумақта тұрамыз ғой өзімізде. Сол аяқ киім тіктіртуге қалдырып кеткен, өзімде 10 той болған. Сол енді білмеймін, бұл кісіде, осы кісіден сұраймыз ғой, сонда да не болса да. Етікші кәсібім заңды болатын және салықты уақытында төлеп жүрдім дейді. Ал көмек сұрап барғанда Қызылорда кәсіпкерлер палатасының өкілдері Тасбөгет кентінен арнайы жер беретіндерін айтыпты. Қазіргі таңда Ордабаевқа жұмыс атқарылды, Тасбөгет кентін жер учаскесін берілетін болды сол шеберханаға. Ол жерде осы біздің кәсіпкер палатасында жиналыс ұйымдастырылды. Жер қатынастар бөлім басшысымен бірге отырып, сол жерде талқылап, сонда тұжырымға келгенбіз Тасбөгеттен жер табыстау жөнінде. Бұндай уәде берілгелі 6 ай өткен, бірақ өзгерген ештеңе жоқ. Ал қалалық жер қатынастар бөлімінің жаңа тағайындалған басшысы етікшіге арнайы жер беру туралы келісім жөнінде естімеген. Заңсыз пайдаланып отырғандығы жөнінде жазбаша түрде ескертпе берілген. Дегенмен ол кісі өзінің ескертпе берілген мерзімде ол дүңгіршекті алып қойылған жоқ. Соған байланысты қалалық жер қатынастары бөлімі тарапынан ол дүңгіршекті коммуналдық меншіктегі алаңға апарып қойылған. Yrysбек Ордабаев енді кімнен көмек сұрарын білмейді. Құрал Саймандарда сол күйі табылмаған. Амалым қалмады деген ақсақал енді күннің суығында далада отырып жұмыс істей бермек. Өркен Жоймерген, Онğар Şaymaşayev және Азамат Жанғатов, Azad News.